Саламатсыздар ма? Бүгінгі біздің видеомыздың мәселесі Қазақстаннан үздіктер кетіп жатыр және әлі кетеді. Бұл мәселе алғаш рет Кипр сарапшылық алаңында 2018 жылы өткізілген Қазақстан Республика иммиграциясы адам капиталының төмендеуі тақырыбындағы пікірталас болатын. Экранға назар аударсақ, осы пікірталаста көрсетілген статистика көрсетіледі және оны нақты көру үшін видеоны паузаға қойып нақты көріп алуға ұсынамын. Ал енді жалғастыратын болсақ, бұл пікірталаста соңғы 7 жылда Қазақстаннан 300 мыңға жуық адам көшіп кеткені туралы айтылды және соңғы 2018 жылы 42 мың адам көшіп кетті. Сыртқы миграция сальдосының статистикасына келетін болсақ, біз 2012 жылдан бастап Қазақстан минусқа кетіп баратқанын байқаймыз және бұл жағдайдың нақты көрсеткіші және көрінісі 2019 жыл болып табылады. Қазақстаннан көшіп баратқан иммигранттардың басым бөлігін 16 және 62 жас аралығындағы Қазақстан азаматтары құрады. Бұған байланысты біз Ерлан Смайыловтың сөзін еске түсірсек болады. Бұл сан жағынан онша көп болмаса да, сапасы бойынша бұл қоғамның толығымен білімді және білікті бөлігі. Әлемдік статистикаға назар аударатын болсақ, иммигранттардың ең көп саны шыққан әлем елдеріне Қазақстанда кіреді. Сонымен, еңбекке қабілетті азаматтардың Қазақстаннан көшіп келу себептері қандай? Ең көп иммигранттар өзге ұлт өкілдері. Олар қандас туыстық байланыстың себебінен тарихи отанына оралады. Бірақ соңғы жылдары шетелдерге көшіп кетушілердің арасында қазақ санының жоғарылағанын байқауға болады. Біз осы тақырыпта Instagram әлеуметтік желісі мен Surveymonkey сайты арқылы онлайн сауалнама жүргіздік. Сауалнама нәтижесі бойынша көшіп кетудің маңызды себебі болып, әлеуметтік экономика факторлар табылатындығын анықтадық. Оның ішінде жалақының төмендігін, экономиканың әлсіздігін, жұмыссыздықтың жоғары деңгейі мен әлеуметтік кепілдіктердің болмауын итермелеуші факторлар ретінде қарастыруға болады. Сауалнама жүргізу барысында Қазақстаннан көшіп кетуге ниеттенетін жастар саяси факторларды, яғни азаматтық қоғамның әлсіздігі, бюрократия, коррупция, непотизмді баса көрсетті. Сауалнама жауаптар ішінде заңнамадағы қайшылықтар мен адам құқықтарын қорғалмауы қызу талқыланып, қауіпсіздік және экологиялық проблемаларды айтылды. Қазақстаннан көшіп кетушілер еліміздің кейбір жоғары оқу орындарындағы оқу құнына шетелдерде бұл баға бірдей білім алуға болатынын айтып, білім беру сапасының төмендігін қосымша фактор ретінде қарастырады. Мен қатар, қазақстандықтардың тек 74 елге визасыз баруы Қазақстан Республикасының азаматтығының салыстырмалы түрдегі әлсіздігін көрсетеді. Азаматтықты өзгертудің тағы бір себебі осында. Тұлғаның өзін-өзі тануы мен ізденуі де шетелге көшудің себептеріне жатады. Ресми статистикаға сүйенсек, биылғы жылдың 9 айында Қазақстаннан 21 мың адам көшіп кеткен. Иммигранттардың орташа жасы 25 пен 37 аралығында. Тұлға болып қалыптасқанша мемлекет оларды балабақшада тәрбиелейді, мектепте тегін білім береді, жоғары оқу орындарында грантта оқытты. Қарапайым арифметикаға жүгінсек, бір адамға шамамен 10 миллион теңге жұмсалады. Ал енді осы сомада елден кеткендердің санына көбейтсек, бақанда 21 мың миллиард теңге шығады. Бұл карантиндегі есеп бойынша былтырғы көрсеткіш жарты триллион еді. Сайып келгенде бюджеттің бұл қаржысы сіз бен біздің қалтамыздан салық есебінен шыққан ақша. Өзге елге дайын кадр болып барған иммигрант әрине сол жердің көсегесін көгертеді. 2020 жылдың алғашқы жартысында Қазақстаннан шетелге кеткендердің 33 мың 900-і жоғары білімді маман екен. Елден кеткен азаматтардың техникалық мамандар иесі, экономика, педагог, медицина, құқық, сәулет, құрылыс, ауыл шаруашылық мамандары екен. Қазақстаннан кеткендердің 70% жұмысқа қабілетті азаматтар. Ал енді осы мәселені шешуге байланысты ұсыныстарға келетін болсақ, біздің 6-шы топтың жеке ұсынысы Украина президенті Владимир Зеленский айтуы бойынша осы жылдан бастап 18 жасқа дейінгі Украина азаматтарына мемлекеттің жер ресурстарынан түскен пайдадан белгіленген пайыз берілетін болады. Бұл идеяны біздің елімізде қолдау керек деп ойлаймын. Бұл Қазақстан Республика азаматтарына үлкен қолдау болып саналатын еді. Сауалнамада келген ұсыныстарға келетін болсақ, ол еліміз бойынша жалақыны төмен деңгейде ұстап тұру және адамның алғашқы қажеттіліктеріне бағаны төмен деңгейде ұстап тұру және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес саласында жақсартулар енгізу және жеке бизнесті дамытуға еліміз көмек беру керек деп санаймыз.
Соңғы оқиғаларға байланысты қауіпсіздік мәселесі өте өзекті деп ойлаймыз. Соңғы оқиғалар өте қорқынышты. Ал ең жаманы, егер полиция ертерек жұмысын бастаса, жаман нәтижелерден аулақ болуға болатын еді. Полиция жұмысын жақсарту керек деп санаймыз. Кезегімде мен қазақстандықтарға әлемге өз қарапайымдылығымен танымал шведтік өмір салтын ұсынамын. Ол лагым. Лагым терминінің аудармасы баланс, теңдік, жеткіліктік. Осы өмірлік философияны қолдана отырып, елімізде салыстырмалы түрдегі тең жалақы мен орта таптың басымдығын орнатуға болатынына сенімдімін.